Ассалаумағалейкум қазақ елі, армысыздар. 1 наурыз алғыс айту күні. Көктемнің алғашқы күнімен тұспа-тұс келетін жалпы халықтық мереке. Алғыс қазақ халқының ұлттық танымындағы ізеттіліктің бір түрі. Қазақта кішіпейіл болсаң кішірейіп қалмайсың деген мәтел бар. Кішіпейілдік танытып, жылы ілтипат білдіру адам арасында жақсы қарым-қатынас орнатары сөзсіз. Ал адамдар арасында әр жасаған үлкенді кішілік жақсылықтарды үшін рахмет айту, алғыс білдіру пайғамбарымыздың сүннеті. Алла елшісі хадисінде адамдарға рахмет айтпайтын адам Аллаға шүкіршілік етпейтін адам дейді. Аллаға әуелі рахмет, тірлікті мынау жаратқан, анаға шексіз рахмет, ақсұт берген, толғатқан, әкеме айтам мың алғыс, ұрпақтар жібін тарқатқан, бауырға туған рахмет, қолдаған, сүйген, жұбатқан, ұстазға ұлы рахмет, нәрімен білім суатқан, сусатқан, балалық досқа рахмет, қуанған бірге мұңдасқан, сол жанға айтам мың алғыс, сезімі үшін жылытқан, халқыма туған рахмет, шыңдаған елге танытқан. Көз ілмей түн ұйқысын төрт бөлген, өзіңдей асыл жанды кім көрген, алғысым шексіз саған, жаным анам, әрқашан тілеуімді тілеп жүрген. Қашанда қарыздармын әке саған, әрқашан мейіріміңді төктің маған, жүректің арнап ыстық махаббатын, әкетай шексіз алғыс айттым саған. Ағайын тату болса ас көп деген, жақсылықта әрқашан бірге жүрген, ағайын бауырларға мың рахмет, қиналғанда бір-бірін демеп жүрген. Ұстазым сөзің асыл, баға жетпес, әр сөзің мың жыл жүрсе дәмі кетпес, шәкіртін баласындай қадірлеген. Ұстазым мың алғыста саған жетпес, дос дегенің бауырың, ол сырласың, қиналғанда сырыңды айтар мұңдасың, шын достыққа тең келмейді ештеңе, алғыс айтып достық жырлы жырлансын. Серігім бар, өмірлік жан жолдасым, отбасыңа қашанда сен қорғансың, алғыс айтып әрқашан жүрем саған, разы болып Аллахым өзі қолдасын. Балаларым бақытымда байлығым, сендер барда ұмыт болар қайғымың, алғыс айтып жаратқаннан тілеймін, жүректерім көрмесе екен қайғымың. Қазаққа дархан рахмет, салт санасын сіңірген, жеріме байтақ рахмет, тазаба үшін семірген. Қазақ халқы тумысынан кез келген игі іске, жақсы нәрсеге алғыс айтуды әдетке айналдырған халық. Бұл әдетіміз әдепке айналған. Алғыс айту сөзімен адамдар бір-біріне қуаныш сыйлайды. Кез келген мұңайып тұрған адам бұл сөзді ести сала көңілі жібейді, жадырап шыға келеді. Кең пейілді қазақ халқы қашанда алғыс айтудан қашпаған. Халық арасында алғыс бата деген ұғым бар. Көпті көрген ақсақалдар жастарға алғысын білдіріп, жасаған іс-әрекеттеріне көңілі тойылып, қолыңды жай балам, батамды берейін, алғысымды білдірейін деген. Бұл үлкен тәрбие. Алғыс айту үшін арнайы жағдайды күту шарт емес. Мүмкіндік болып жатса, жақсы сөз айтудан жалтарып қалмау керек. Бұл алдымен әдептіліктің белгісі. Жақындарыңызға, айналаңызға ризашылық білдірудің тиімді әдісі. Көңіліңізді жадыратып, жақсылыққа жетелейтін даналық сөз. Қыс кетпеймін деп, көктем келемін деп, таңғаязды түскі шуақ ертіп, өлара кезге де жеттік. Ақпанның аяғы, наурыздың басы, қарбаласы уақыт. Тышқан есікке таяп, сиыр сипаланып, бір жыл кетіп, бір жыл келе жатыр. Алла тек жақсылық тілегімізді қабыл етсін. Жамандық кетіп, жақсылық келсін. Ауру кетіп, сауығу келсін. Пәле кетіп, дұға жетсін. Балдарымыз аман, қарттарымыз абыройлы болсын. Әрқашан бір-бірімізге жақсылық жасап, алғысымызды білдіріп жүрейік.